Алла, одан басқа ешбір құдай жоқ. Ол тірі, бәріне тіршілік беріп басқарушы. Оны еш қалғу да, ұйқыда баспай. Көктердегі және жердегі нәрселер оған тән. Оның құзырында өзінің рұқсатынсыз кім шапағат ете алады? Ол олардың алдарындағыны да, арттарындағыны да біледі. Ал олар оның білімінен, ол өзі қалағанынан басқа еш нәрсені біле алмайды. Оның күрсісі аспандар мен жерді сыйдырады. Әрі оған ол екеуін сақтау ауыр келмейді. Әрі ол аса жоғары, өте ұлы.